Мүжілген сүйекті үйде қалдырма. Самандун деген жын Сүлеймен пайғамбарға: «Уа пайғамбар, адамдардың барлығының Құдай бұйыртқан нығметі бар. Мен және менің ұрпақтарыма, қауымыма азық тағамды Тәңірден сұрап алып бер», дейді. Сүлеймен: «Адамдардың асынан кейін қалған астың ұнтағы, қоқымы, сүйек саяқ сенің және ұрпақтарыңның азығы болсын», депті. Содан бастап жын перлер астан кейін қалған ұнтақ пен сүйек саяқты азық етеді екен. Әсіресе желінген сүйекті түнде үйде қалдыруға болмайды, өйткені оны жеуге бір қауым жын перлер келіп үйді жайлап алады. Осыған орай халық арасында «сүйек саяқты үйде сақтамай, итке таста» деген тыйым шығыпты.